осыдан 5 жыл бұрын ойда жоқта осы футболканың бизнесін бастап кеттім. Осыдан 5 жыл бұрын Қазақ хандығына 550 жыл болады деген күшті жаңалық бәріміз жаңалықты барлығымыз естідік, барлығымыз қуандық. Сол кезде мен өзім суретші ретінде бұған қандай үлесімді қоса алам деп ойлап-ойлап, сосын әлеуметтік желіге бір сурет шығарған болатын. Қазақ хандығына 550 жыл деп жазып, сосын оны өзімнің парақшама жүктеп, сосын достарға айтқан болатын. Егер осы сурет 550 лайктан көбірек жинаса, онда жазға дейін осындай суреттің 60 түрін жасап берем деп. Жаңағы сурет лезде 500-600 лайк, 1000 лайктан асып кетті. Сосын жаңағы жерде комментарий да өте көп болды. Менің достарым әлеуметтік желдегі журналистер, өте жаңағыдай күшті ақылды адамдар, барлығы өздерінің идеяларын айтып, жаңағы жігерленіп, қуанып кетті да. Өте жаңағыдай күшті резонанс туды. Содан кейін жаңағыны көріп, бұл керек екен деп, жазға дейін уәде еткендей 550-55 түрлі сурет салдым. 55 түрлі сурет салдым, оны да жаңағы әлеуметтік желдегі достарының өздері жаңағы бизнес балам құрып берген болатын. Бүкіл еліміздің басқа ауылдарының барлығы қамтылсын, тек бір жақтың ғана батырларын салма, бір жақтың ғана табиғаты көп бұл кетпесін деген сияқты ойларын айтты. Сосын біздің ақындарымыз болсын, ғалымдарымыз болсын, батыр бабаларымыз болсын, өзен көлдерді ұмытпа, жаңағы жан жануарларды барлығын сал деген сияқты қалалар бар, ежелгі қалалар бар деп сөйтіп барлығы өз идеяларын айтып, сөйтіп сол жобаға кіріскен болатынмын. Жарты жылда 55-тен астам сурет салып, сосын оны жаз келген кезде, жақындаған кезде әлеуметтік желіге шығара бастадым. Сол кезде өзімнің достарымнан сайттары бар, ұсыныстар түсті да, сосын солардың сайттарына да жаңағы суреттерді бердім, олар жүктеп, сосын адамдар өздері шығарып ала бастады. Менің идеям сол болатын. Бірақ жаңағы әлеуметтік желден өзімді тауып алып, мынандай хаттар келе бастады. Осындай футболкадан, мысалға, маған осындай размер керек, мынанша штук керек деген сияқты, мен оларға түсіндіріп жүрдім. Бұл бизнес емес, бұл жаңағыдай елге таратып жүрген суреттер, қайдан шығарып алғыңыз келсе, содан шығарып ала беріңіздер деп. Сосын олар, қалай ол мүмкін емес қой, біздің ауылда жаңағыдай футболка жасайтын жер жоқ, мен ақшасын беріп жүрейін, кез келген жерден өзіңіз жаңағыдай жасап, маған салып жіберіңізші деген сияқты ұсыныстар өте көп болды. Сосын мен бір жағынан өте қатты қуандым, менің суреттерім біреуге керек екен, біреу оны кигісі келеді екен, қандай қызық деп. Содан кейін жаңағы кісілерге жасап салып жіберіп жүрдім. Олар сосын посылканы алғаннан кейін кейіп қайтадан әлеуметтік желіге жүктеп жүрді да. Сосын бұны қайдан алдың деген кезде менің отчетімді жазып, сөйтіп жаңағы заказдар көп болып кетті. Күнде-күнде бірінші күні 5, екінші күні 10 деген сияқты, бір аптадан кейін күніне 15-20 футболка жасау керек болып. Мен деген өзімнің жұмысым жайында қалды да, жаңағы елдің заказын жасаумен көп уақытым өте бастады. Содан кейін жаңағы жолдасым көріп отыр ғой, біз онымен газет шығаратынбыз, «Колесо Астаны» деген Астанада. Мен оған көмектесіп жүретінмін. Осындай болып жатқан кезде әлеуметтік желідегі достарымның ішінде баяғыда танысқан Бенедетто Эсперанца деген Италияның Сиракуза қаласында тұратын бір үлкен кісі болатын. Сосын сол хат жазды. Ой, молодец, жаңағы әлеуметтік суреттерінің барлығын білем, танием. Әлеуметтік желідегі суреттерің маған өте қатты ұнайды. Енді мына бизнес бастап жатыр екенсің, қандай жақсы, құтты болсын деген сияқты комментарий жазды да. Содан кейін мен ол кісіге, бұл жаңағы бизнес емес, бұл дегенің жай ғана менің осы үлкен біздің болайын деп жатқан тойға қосқан үлесім, шашуым деген сияқты айтып едім. Ол таңғалып, қызық екен, біздің елдегі суретшілердің еңбегі басқаша бағаланады, әр суреті мынанша мың тұрады деген сияқты айтты да. Сосын неге онда бұны бизнес қылып ашпайсың дейді да. Содан кейін мен оған айтқам,
бұны қалай бизнес қылам, бұл мүмкін емес қой. Сөйтіп әлеуметтік желіде бір мезгіл сөйлесіп, бір мезгіл сурет салып, сөйтіп жүріп жаңағы дизайндардың саны көбейіп кетті. Оның барлығы Ansa.kz деген сайтымызда тұр. Сайтымызға кіріп қарасаңыздар, өте ыңғайлы бөлінген. Мысалға ең бірінші рубрика «Бала бақыт» деген кішкентай бүлдіршіндерге арналған дизайндар сол жерде бар. Одан кейін «Туған жерім» деген сияқты, «Қыздар сұлу» деген сияқты Абайдың 175 жылдығына арналған бөлек папка бар. Оның Абайдың сөздеріне жасалған дизайндар бар. Сол сияқты он шақты рубрикаға бөліп-бөліп сол дизайндарды салып қойғанбыз. Кіріп, қарап, таңдап алсаңыздар болады. Ал енді үстіп келе жатқанымызға 5 жыл болды деп жаңа айттым ғой. Футболкаларымыздың сапасы өте жақсы, бояу кетпейді. Өзіміз былай 50 стирка гарантия береміз. Бірақ одан да көп жуғандар бар жаңағыдай. Елдер алғыстарын айтуда. Ал енді мына коронавирусқа келетін болсақ, дәл қазір бізде басқа бүкіл әлем сияқты жұмысымызды жаңағы тоқтаттық, баяулаттық десек болады. Өйткені бұл індет жаман таралып жатыр, таралуы өте жаңағыдай, жұқпалығы өте жылдам екен, бұл өте өкінішті. Жаңағы өзі көзге көрінбейтін вирус, бірақ қаншама адамды жаңағыдай жалмап жатыр дейміз ғой енді. Құдай бетін әрі қылсын, бірақ жаңағы карантинді ұстаған өте дұрыс, үйден шықпаған өте дұрыс. Жаңағы шетелдердің барлығының жұмыстары тоқтап тұр, үлкен-үлкен өнеркәсіптердің барлығы тоқтап тұр, ал біздің кішкентай фирма деген оның қасында ештеме емес қой деген сияқты. Осы карантин болады деген бойда бізде осы өзіміздің жұмыскерлеріміздің барлығын тараттық, ауылдарына барғандары ауылдарына жетіп үлгерді. Қазір ауылдарында ал өзім арасында келіп кетіп жүрмін. Келіп кетуінің себебі Динара Сатжан ханымды барлығымыз білеміз ғой. Оның осы тігін мастерскойы бар, ол өзінде мынандай маска жасады да, бұл маскаға мына ою өрнектерін мен келіп жапсырып берген болатынмын. Бұл мынандай маска. Осындай ұлттық нақыштағы суреттерді жапсырып беріп жатырмын. Бұл Динара Сатжан деген өте жақсы, жаңағы елдерге жан ашып жүретін мықты қыздарымыздың бірі. Ол бұны көбінесе жаңағы қазір елдің бәрі жұмыстарын тоқтатса да журналистер жүр ғой, еңбек етіп жатыр, жаңағы жаңалықтар жасап жатыр. Бұл көбіне сол журналистердің заказдары болатын, телеканалдардың заказдарын қабылдап алып, сөйтіп жасап жүрміз арасында.